Бекунай сказал, Бекунай сделал, э? Гони 500 тенге. Эй, жігіттер, не тұрсың ол? Барында жұмыстан қабар. Асеке, мен бітіріп сағам жұмысты. Сұрттағы әзілгім түкі? Мынанкі. Менінкі. Е, бітірмейсің ба енді? Бітіреміз ғо. Нұр, кел, 1000 тенге спорласасын ба? Е, Бекунай, сен қош. Сен қош осы спорды. Қош. Спортына қаласын, дема бұрында бар. Төрт газел келеді қаз. Ө, қайдағы төрт газел, Асеке? Бір күнде бір газел жетеді маған. Денсаулық керек. Оның үстіне басқа да шаруаларым бар менің, кетуім керек. Е, сен жылана бермей қазір кетші. Жылана бермейші. 2000 теңгеңді ал да қазір кет. Ха, әбетке дейін 1,5 теңге істеп аласың ғой. Давай, жігіттер. Барай жұмыстан. Е, сен үйге кетіп қалмаңдар. Қазір төрт газел келеді. Осы ғой. Привет, Гуля, қалайсың? Жақсы. Маған... Күнделіктегідей гамбургер темекі 100 грамм ба? Ха, жаттамапсың ғой. Енді жаттамағанда ше. Күнде алатының осы ғой. Алло, сәлеметсіз бе? Жұмыс жөнінде хабарласып тұр едім. Қанша төлейсіздер? А, болды, болды, істеймін онда. Е, Бекунай, не ағып тұрсың? Жусай ма атыстарды? Мен жуан ба? Мен ысая жуан деп келіскен жоқпын. Официант боламын деген. Енді? Енді болғанда сол. Анда-санда келе ма десем машина? Сұмдық қой мынау күніне 250 машина. Күрішік болып екі-ақ сағатта тауып аламын ғой мен мұндай ақшаны. Әу, сен неден маңғырлап жүрсің? Бергеш бер. Е, бергенің не сенің? Е, короче, басты ауыртпа. Істемейім дедім ба, істемейім. Жинап ал мына жұмысыңды. Деп бетіне айтып айтпастағансың ғой. Базаршы. Білесіңдер ғой. Тух деген жетеді ғой менде. Сен маған бірдеңе дедің ба? Ау? Сен маған бірдеңе деп тұрсың ба? Жоқ. Бергеш бер. Сен қалай өз? Түріңе қарасам бір жұмысын шаршап жүрген сияқтысың ғой сен. Жоқ, шаршап жүрген жоқпын. Давай сен былай жасаш. Ертең сімен шен келеді. Сосын жұмысқа шықпай қой, а? Жарайды. Қалайсың ә? Жақсы аға, өзіңіз қалайсыз? Жақсы, ауылдам. Айтқандай нағызсың, жұмыс таптың ба? Иә, жұмыс таптым. Мына заправка кіргем. Айлық аз, жұмыстан шығам ау деймін. Е, сен айлық аз деп жүре бермей, бастатын Талғатқа бармайсың ба? Қай Талғат? Ой, анау әлгі кім еді ғой, сапардың баласы ше? Ерназаров па? Иә. Ол не істейді? Е, оның қазір үлкен компаниялар ашып көтеріліп кетті ғой. Қой, е? Е, ол қалай көтеріліп кеткен әкес шопыр емес пе еді оның? Е, ана ауылдағылардан естіп жатырмын. Е, қайын жұрты мықты екен ғой. Сол жақ көтеріліп кеткен ғой. Қайын жұрты ма? Иә. Не ма? Нөмірі бар ма тақоның? Е, ауылда жұмыс жүргеннің бәрінде бар ол тақоның нөмірі. Алло? Алло, Тахо. Кім бұл? Мен ғой, Бекунай. Бекунай? Ахмет, Бекзат, бұғыласы, Камил апай. О, Бекунай, қалайсың? Болды қалдырып кете бер. Жақсы, жақсы, өзің қалайсың, досым? Жақсы, шүкір. Не жаңалық? Сол досымның қолын алып кетейін деп хабарласып тұрмын ғой. Е, онда кесе офиске. Не, местоположение жібере салшы WhatsApp-қа. Аха, жарайды. Жақсы. А, болды. Қалай, қалай. Жай жатырмыз ба? Жай. Алса жана машинан. Артқа берсей сәл. Братан, ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Тахо осы жерде жұмыс істей ма? Кім? Тахо. Кім ол Тахода? Ерназар Талғат. Істемейді ол. Ол істетеді. Басшы ғой сен айтып жатқан. Қойш. Е, бастық адам деген жұмыс істей ма? Ол приказ береді, отырады. Біз сияқтылар жүреміз үсті жұмыс істеп. Асай. Братан, жолы керек еді. Өзі шақырған. Жайша? Кластаспын ғой. Точно кластассың ба? Е? Динара, прием. Я тыңдап тұрмын. Басекеңнен сұраш, класстасын шақырған бекен. Кім деп айтайын?
Биконай. Биконай, давайте биконай. Кішкентай бала ма? Жоғой, дам-дардай жігіт қой. О, биконай. О, тақо, досым, қалайсың? Жақсы, шүкір. Өзің қалайсың? Жақсы. Сен әлі биконайсың ба? Иә. Көрсіпегелі қанша болды? 10 жыл болды ғой. Динара, шай кеш. Жақсы, қазір. Кел отыр. Мә, тақо, кабинетті өлтіріп жүрсің ғой. Иә. Қандай шаруамен айналысып жүрсің? Мен сол қазір братан айтқан акиматқа кіргізем деп, сон қазір күтіп жүрмін ғой. Қазір жұмыс жүрсің ба сонда? Жұмыс бар. Қандай жұмыс? Күрішік боп жұмыс істеп жүрмін ғой қазір. Қанша болды сонда істеп жүргенде? 2 жыл болды ғой. Сонда жұмысты күтіп жүргенде 2 жыл болды ма? Енді құр жатқанша былай істеп деген ғой енді. Динара, рахмет, өзім қойып аламын. А, жарайды. Тақо, хатшы қызды өлтіріп жіберсің ә? Басы бос па былай? Шешсей. Сен негізі мектепті қызылға бітірген жоқ бедің? Иә, папашқының дәуір жіп тұрған кезде өзі оқытты, өзі қызыл дипломын әперді. Бірақ бір күнішісі өзім жақсы көрген мамандыққа түсе алмадым ғой. Сонымен жүрмін ғой енді. Уақыт өте келе папашқа жұмыстан шығып кетті. Ауырды, инсульт болды. Сөйтіп, өмірден өтіп кетті ғой. Қазір сол жүрмін ғой енді. Я, естігем. Ауылдық үйге барғам. Сен жоқ екесің. Я, мамашқа айтты тақы. Рахмет. Айтты мамашқа. Тағы? Ауылға мешіт салып, стадион салдырып жатыр екенсің. Ризам мен саған бар ғой. Енді қолдан келгенше істеп жатырмыз ғой. Секрет болмаса қалай тез көтеріліп кеттің, соны айтшы, ешкім кетпей. Қара жұмыстың арқасы ғой. Қойш. Рас айтам, мен де сен сияқты қара жұмыс істеп күрішшік болғам. Содан ары қарай? Арбамен әркімнің заттарын тасыдым. Стройкада жұмыс жасадым. Әйтеуір тиыннан тиын құрап, жигули сатып алдым. Күндіз фирманың заттарын тасимын, түнде таксовать етіп жүріп, үлкен кісілермен таныстым. Үлкен ағалар, е? Ағалар. Осы ағалар туралы айтшы, айтшы. Негізімен мұндай дәрежеге үлкен еңбекпен маңдай терінің арқасында жеттім. Тақо, өзіміздің ғой бұлай. Жасырмай айта берсе бұлай, өзіміздің ғой, секрет болмаса. Нені жасырып? Енді бұлай естіп отырмыз ғой енді. Қайын жұртың мақты екен. Аташы қандай қызмет істейді, соны айтсай. Оны не үшін сұрадым? Қатының сіңлісі болса, таныстырсай менімен. Не үшін? Мен бойдақпын, былай бәрі ойдағыдай болып жатса, класстас бажаң болып деп қасыңда жүрейін деген ғой енді. Мен негізі қайын жұртқа дейін көтеріліп қойғам. Қойшы тақуа. Қазір мына заманда танысыз көтеріле алмайсың. Мен қасыңа көмек шығып алшы. Білесің ғой, мен қызыл диплом бар дегендей. Приказ бересің, чеки-чеки бәрін істеп сайым ғой мен. Көрсе ойлан. Жаңағы нөмір сенікі ғой, ә? Менікі ғой, ә? Жарайды досым. Айып болмасын. Жиналсын бар еді. Кейін өзім хабарласам, жарай ма? Тақо, өзім хабарласам деп жоқ болып кететіндердің қатарынан болмайсың ғой. Қайын жұртымен ақылдасып көрем. Болды, ә? Тақо, жақшаңын күтем, бауырым. Менің бар ғой, тақо деген досым бар. Жағдайы деген айналып кеткен, ақша деген пішен. Кеше маған ұсыныс тастады, зам боласың ба деді ғой? Шіли, бірде зам боласың демеген шығар. Еркөш, сен маған сенбей тұрсың ба? Қалай сенесің, өзің сөздің ырғағымен айтсай. Сен маған сенбей тұрсың ғой, сенбей тұрмын. Міне, айтқандай ақ тақо досым өз хабарласып тұр. Көрдіңдер ғой, қазір. Алло. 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 Тақо, келдің ба? Келдім ғой, Беконай. Қай жердесің? Болды, қазір күтіп аламын. Қазір алдыңнан шығамын. Жарайды. Тақо, мұндамын. Я, көрдім. Бер кел, бастық досым өзі келе жатыр әні. Көрдің ба? Енді көзің жетті ма? Енді мен сені бар ғой, точно жұмыс қалмаймын. Беконай ойнап айттық қой. Беконайың не сенің, Бәке деп айт. Бопты, бәке ойнап айттың ғой енді. Осын, давай.
Қалайсың, досым? Е, тағы қалай келдің, досым? Жақсы. Бәрін айтып қойдым, киімдерді дайындай берейін ба? Киімдерді қоя тұрш. Әңгіме бар еді. Қандай әңгіме? Кеше сен сөздерінен кейін өз-өзіме намыстанып кеттім. Қойш? Қайын жұртымен сөйлестім. Жұмыстарын жиыстырып алыңдар деп бәрін тастап кеттім өздеріне. Енді? Енді болғанда қолым бос. Екі қолға бір күрек деп сағын келдім. Әзілдеп тұрсың ғой, ойнап тұрмын деп айтшы. Қайдағы әзіл, рас айтамын. Тақу, ойнап айтып едім ғой, шын қабылдап қалдың ба не? Мә, сен бүкіл үмітті бар ғой, үздің ғой кәдімгідей. Қайнатаңа звондашы, кешірім сұрашы, өтініш. Звондағанда кешпе әрі. Печат тордында бәрін тастап кетті ме өздеріне? Йо-май. Бүкіл планды бытсын шығардың ғой, Тақу. Мына жерде не жұмыс өз? Пайда жоқ бұл жерде. Не істеу керек сонда? Не істегенде сол ана, онда ішке тасисың. Беретін 2000 теңге. Бригадир кім? Асқат деген кісі. Ол қанша табады? Оның айлығы зор. Әр грузчикте 1000 теңге алады ол. Келе отырған өз. Бекенай, нағылдыңдар? Кіргіздер ме бәрін? Тағы үш қазір келеді тайым алыңдар, мақ ма? Ассалому ғалейкум. Алейкум ассалам. Есімім Талғат. Асқат болады. Жұмысқа келген ем. Жұмысқа келсең жүр. Аха. Так, бұл жерде жұмыс. Сыртта газелдегі ондарды ішке кіргізесің. Бір газелге 2000 теңге беремін. Сонда бір күнде бір газелден артық тасуға болмай ма? Маған десең 10 газел таса. Шамаң жетсе. Ассалому ғалейкум. Уағалейкум ассалам. Уағалейкум ассалам. Тақу. Ау. Бергіш. Тақу, қайнатаң нөмірін берші. Оны қайтесің. Өзіміз звондап кешірім сұраймын, досым қателесіп қалды деп. Берші, өзіміз звондай. Болды ғой, болар іс болды ғой. Мен саған айттым ғой, бәрін оларға тапсырып кеттім деп. Киім қай жақтан ауыстыруға болады? Ана жақта ауыстырасың. Натура бар ғой сенің, басың істемейді екен. Қайын жұртыңның арқасында көтерілген таза тупой екенсің ғой сен. Зам! Сонымен не болдыңыз? Кім зам? Кім? Кетші. Жақсы, сау болыңыз. Гуля, берш. Білем. Әдеттегі дейме? Жоқ. 100 грамм емес, бір шіше берш. Тұныштық па? Зақ ек. Тупой. Қонай, сенің қолың ашық, жомарт жан екеніңді білесің ба? Басқа жердің замы болып нәғіләсің. Осы жердің замы сен ғой, братан. Лыпылдай бермес, жарай ма? Мә, қалғанның өзің іш. Болды, шем. Бір газет қанша уақыт тасисың? Босай істейсіз, қайтайық дүйеге. Қазір жақындап қалдым. Кішкене демалып алайыншы. Әкеш бермес саған, көмек десейін. Қоя берші. Әкел екіншісін. Сал, сал, сал. Көтер алмайсың бәрі. Көтер алмайсың. Спорласасың ба мың теңгеге? Бірі барғанда екі қат бірден көтеремін. Сал. Оған күмәнім жоқ. Яна беліңді ауыртып аласың ғой. Ауыртпайын белім, салсай болды. Барш, барш болды. Мен спорласасам бар ғой, екі қатты бірден көтеремін. Біліп ал. Негіз бар ғой, сенің орныңда болғанда бар ғой, кешірім сұрай салатын ем. Ой, сен де қоймайды екесін. Тақу, досым, әлде де кеш емес бар ғой, кешірім сұрай салшы. Досым, қойш. Қаз, досым. Білем ғой. Апа, қалайсыз? Жақсы айналайын. Апа, шынымды айтайын ба, соң кезде жолым болмай жүрмейін. Жолымды ашып бересіз ба? Ашайын, сымылды.
қазір көреміз. Зам болайын деп тұрған жерімнен... бір қырсықтың кесірінен зам болмай қалдым. Ой, баламау, жолың ашылып тұр ғой мене. Қойыңызшы? Е? Онда айтып берсеңіз шарғарай. Жарайды. Айтайын енді, бірақ әлгі... А, берем ғой оны. Беконай, сен бір мейтқа бола ма? Қазап. Е, жарайды. Не болды? Анапаға не үшін ақша берейін деп жатырсын? Е, досым, мен сон кезде жолым болмай жүр. Жолым башырты олайын деген бұл. Сен жолымды емес бірінші көзіңді ашсаңшы, кім келіп тұрсын? Е, досым, танымайсың ба? Атақты Күләш апа ғой, палшы. Жолыңды ашып ал, жолыңды ашып береді. Қойш. Е? Күләш апа деген осы. Осы Күләш апа. Менікі сенікінен де маңызды ғой. Бірінші мен аштырып алайын, а? Давай. Апа? Ау? Мен сізге 2000 емес, 4000 теңге берейін. Бірінші менікін ашып беріңізші. Е, айта бер, айта бер. Менің әкем осыдан бір ай бұрын шетелге машина алып келуге кеткен ғой. Е? Содан әлі жоқ. Қашан келеді, соны біліп бересіз бе? Е, біліп берейін, балам. Сымылда рахману рахим. Балам, әкең телефонын жоғалтып алыпты. Ой, ай, қазір көреміз. Уайымдама. Әкең немістерден машина алып жатыр. Құдай қаласа, бір-екі аптада келіп қалады. Апа? Ау? Әкем Германияға емес, Россияға кеткен еді ғой. Ойбай-ау, енді... енді мынау Россиядағы немістермен келісіп алып отыр ғой машинаны. Әй, сен не? Сен бейтірсің ба маған? Апа, не деп қуып отырсыз? Әй, қуған несей? Болды, осы жерден қойсаңшы. Ойбай, қойсаң қой. Менің әкем осынан 5 жыл бұрын өмірден өткен. Өлген әкемді немістен машина алайын деп жатыр деп. Екі аптадан соң қайтып келеді деп неге өтірік соғып отырсыз? Жұрттардың басын қатырмай, табатын табысыңызды адалынан тауып жемейсіз бе? Осыншама жасқа келіп, бүкіл елді адастырып отырсыз. Әй, балам, қойшай. Қазір мына жерден кетпесеңіз, полиция мен телевизияны шақырып масқараны шығарамын. Өй, шақырсаң шақыр, қарай көр өзін, қараңға ағыр. Сенің телевизордан қорқатын адам бар дейсің ба? Тақы. Ал, Беконай, аштыр жолыңды. Базар жоқ, досым. Шахмат қылдың өгедің бірей. Өзің кішкене ойлаш. Өй, қараңға ағырай. Ыстықта басына күн өтіп, күннің суығына астына сіз өтіп, сенің 2000 теңгеңе мұқтаж болып отырған адамға қалай жолыңды аштырмақсың, түсінбеймін. Егер шынымен де жол ашатыны рас болатын болса, өзінің жолын ашып неге өзі ақ байып кетпейді? Досым, шынымен де жолың ашық болған қаласаң, көшеде кемпірден емес, үйіңдегі анаңның алғысын алып шықсаң, сонда әрдайым жолың ашық болады. О, досым, қалайсың? Жақсы. Базар жоқ. Қашан келіп ақсың? Таңертең ерте келгем. Е, Беконай! Беконай! Ау! Е, өткенде мынаның несін тұтқан едің, тағы сол әдетін бастады ғой мынау. Қош зажиганиен. Қостым! Болды, түсінікті өшір, өшір. Болды, өшірдім. Мынау ғой. Негізі бар ғой. Негізі мынаның моторын алып тастап, орнына 3000 вольттық приборларды қойып, токпен жүргізуге болатын мынаны. Зато сәл әркеден қиналмайсың. Ой, қатырасың сен, Беконай, фантастика әңгімен, е? Маған сенбейсің, е? От алдыршыған. Молодец. Біліп жүрген. Дауын талап бітірің ба? Ассалаумалейкум. Уалейкумассалам. Бітіріп қойғам. Молодец. Йо-майы, бір газел түсіріп саған ба уже? Біреу, екеу, үшеу. Е, асеке, жаңадан келгендер 6000, біздер баяғыдан келетқан 2000 теңге аламыз ба?
еңбекті бағаламайсыз ба? Бағаламадық қой, еңбек асынап отыр. Ол жасап жүрген еңбекті бізде жасап жүрміз ғой, әділдік қайда? Қарайы, мынаған міне. Үш көзел ма? Сен де үш көзел түсір. Саған да береміз алдын. Тақу. Үш газел түсіріп тастадың ба сен? Иә. Базда жоқ мықты екенсің сен. Асеке, тағы да үш газел алдырасың. Келет, келет, кәз. Бағдат, мына үш газел алдыршы тағы да. Сен тағы да үш газел түсірмексің ба? Иә. Тағы, байқа. Анындайын шығып жүрмесін. Менде негізі үш газел түсіре аламын, просто қанағат маған бір газел. О, жігіттер. Қазір үш газел келеді. Дайын болыңдар, ә? Болды, болды аға. Сен мыналардың арқасында ма үш газел түсіріп жүргенің? Жаңа бір адам ғой. Сен білесің ба, бұлардың арқасына 2000 теңге төлеу керек екен? Иә, төлеймін. Сонда не пайда саған? Үндемесей, достым. Дайын болдыңдар. Мынауың таза тупой екен бар ғой. Ақыл айтсаң да жақпайсың бұған. Бекінай, жүрсе сегінезе оңғой. Ойнамайын мен. Ағылды сырттағылар таусылма? Аха, Асеке таусылды. Асеке, қалайсы? Жақсы. Асеке, бүгін сыртта. Газелдер көп қой, қайсынан бастайын? Оның бәрі бос емес. Қалай бос емес? Сырттағы газелдер ші? Бүгін Талғат балдырып келген. Сен бейсей, бүгін қайта берсей. Асеке, қайта беріңіз не? Бір газел берсеңіз шын баған? Сен өзің қызықсың, ертерақ кемесің ма? Тал түстіге бамаған міндетсін. Какая разница, түсіретін бірақ газел ғой мен? Енді бекона бір газел түсіретіп, түске жүн күтіп отырамыз ба сен? Басымды қатырмашы менің, мейім ашып отырамызды. Асеке, өтініш бір газел берсеңізші маған? Сен оны Талғаттан сұраш. Талғат шешет бүгінден бастап, бұл жердің бригадирі Талғат. Сіз ше? Мен заводтан қабарласып отырам Талғатпен. Талғат шешет бүл жерімен. Сен сияқтылармен арттарынан жүгіріп жүр жұмыс дегенше, Дастойни Тәкең сияқты бірімен жұмыс деген жақсы маған. Енді? Енді сол Тәкеңмен келсіз. Бүгінден бастап бригадир сол. Қанат, қанша қап болды? 45. Тақу. Ау? Болмады мұнау. Не болмады? Сен мен жұмыс қалдырып отырсың ғой бүгін. Жұмыс істегін келе ме? Киім кеп тұрып қалдыңа. Онда азында ерте кел. Шәрт, екінші склад қанша? 26. Тақу, сонда маған бүгін жұмыссыз қайтып деп тұрсың ба? Жоқ, жұмыс жеткілікті ғой. Бірақ бүгін көліктердің ешқайсысы бос емес. Бопты. Былай істеші. Майда жүйде тиын бар ма? Берш, жол жөнекей ешіп қайтайын. Тақу, жұмыттанбай 1000 теңге берсең болады ғой. Жоқ, не үшін берім керек саған? Ұялсай, қайын жұртыңа сыймай,
тентіреп, қаңғырып жүрген жеріңнен осы жерге жұмысқа кіргізген мен едім ғой. Жұрттар пол жуу үшін 600 теңге беріп береді. Мен сені тегін кіргіздім осы жерге. Сен ренжіме. Мен креслода отырып, біреуден пара алып байып жатқан жоқпын. Маңдай терме таққан ақшанды оны сол шаша алмаймын. Жұмыс бар ма, жоқ па, соны айтшы. Мен саған айтып жатырмын ғой, жұмыс бар. Бірақ қазір көліктердің ешқайсысы бос емес. Ертең азында ерте кел, сонда болады. Не үшін ерте келуің керек? Азында ерте тұра алмайсың ба? Тұрам. Қош, сен бәрі тұра алмайсың. Тұрам деймін саған. Тұра алмайсың деймін. Тұра алам. Тұра алатын болсаң, онда азында ерте кел. Адам өзгерем десе демде екен ғой. Басында өзің айтқандай ешқандай жұмысшының үстінен пайда көрмедім. Енді бүгін бригадир болдым. Енді пайда көретін кез келді. Балам, тыныштық па сонша кешіккенің не? Тыныштық, анашым. Нана келмедің бе не? Ұмытып кетіппін. Айтқандай, бағана Гүлайша келді. Не дейді ол? Не деуші еді? Пәтердің ақшасын сұрайды. Осы адамдардың пейілдері не өткен түсінбейсің. Анашым, міне 10 000 теңге. Айтыңыз, қалған бір айдан кейін береміз деп. Мен баған алтындарымды өткізіп, бұл айдың ақшасын төлеп қойдым. Не өп кеттің өмір? Келесі айда кешіктірсеңдер, үйді босатындар деді. Қайда кеттің? Жігіттер, мына газелді қаптардан ол екінші складқа кіргізесіңдер, жарай ма? Ей, Бекон-ай, жаңалық қой мынауын? Бүгін екі газел түсірем, дайындап қой. Жарайды. Сапар. Ау. Белің қалай? Бағанағыдан тәуір мынаға. Асылжан. Ана екі жігітті алды, Сапардың газеліне көмектесіңдер. Жарай ма? Бол, жарай. Сапар, сен демалып ол. Өй, мынауың. Асылжан, Сапарға көмектес. Белің ауырса үйде жат, не үшін жұмыс істеп. Өзім ақ істеп. Бекон-ай, бірдеңе дедің ба? Ей, қай газелге барайын деймін? Анау шеттегі көк газелге бар. Осы күнге дейін біреу белің ауырып жатыр ма деп сұрамапты ғой менен. Ей, Бекон-ай, родной, келсей, ойнайықта. Ей, ойнамай ма? Бекон-ай, тұрдың ба жаным? Мам, ұйықтап қалдым ғой, ертерек тұрғызбайсыз ба? Балам, жұмыртқа қуырып қойдым. Мам, жұмысқа барып жем, салып берсаңшы, асықсын. Жарайды. Қалайсың, тақо? Жақсы өзің. Бүгін үш газел түсірем. Дайын ба? Жарайды осын. Болды. Бекон-ай, ас болсын. Рахмет. Кел, отырсайш. Бола ма? Болады.
Мә, шай іш. Өткенді қатты айтсам ренжіме. Жоға ренжіген жоқ мұн, бәрі дұрыс. Уайымда ма? Кеше ерте келіп, енді келмей ма дегенім. Бүгінде ерте келіп, жақсы жаққа өзгеріп жатырсын. Тақо, менен тоқтамай жұмыс істеймін. Мына жерде жұмыс жасап жатқаны қанша болды? 2 жыл. Ал мен бір аптаның ішінде бригадир болдым. Тақо, сен анау асекеңе... бірдеңе қысырдың ғой, айтшы, қысырдың ғой, айтшы, айтшы. Айтса, қысырдың ғой, жоқ. Айт бригадир болдың, айтшы. Жоқ, олай қателеспе досым. Бір мақсатқа жету үшін... Аха. Білекте күшке емес. Мына басындағы миді сәл істетіп, ақыл мен шешім қабылдайтын болсан, барлық жеңіске жетуге болады. Бауырым, бүгіннен бастап бригадирлік қызметті саған тапсырдым. Досым, ойнап тұрсың ғой, жүрек әлсе, ойнамай, әлсізе, әзілдемейді. Ойнап жатқаным жоқ, рас айтам. Мен негізі қайын жұрттың арқасында емес. Шынымен де қолымнан бір іс келетін саған дәлелдегім келді. Баяу жұмысым істеп жатырмын. Сен үшін бір апта демалыс алып, осында келдім. Жаңа қызметің құтты болсын, досым. Сен бүгіннен бастап бекона емес, бәкесін. Жүр сыртқа шық. Тақо, тоқташ. О, жүктер. Ел. Мұнда келіндерші. Жоқтап, жүрістік па? Жиналындарші. Жүктер, жүріндер, жиналамыз. Жігіттер, мен шұғыл шаруа мен басқа жұмысқа ауысып жатырмын. Енді сендердің тікелей бригадирлерің бәкен болады. Немене басқа күнде ауысатын болған ба не? Соны айтам. Ей, жігіттер, бәкеңнің 2 жыл стажы бар. Осы қызметке менен қарағанда бәкен лайықты. Бопты. Ақшамызды күндігісі күнде беріп тұрса болды. Дұрыс па, жігіттер? Дұрыс. Ол жағын бәкен өзі шешеді енді. Қане, жұмыстарына кірісіңдер. О, беконтай, күтті болсын. Мәдір ағай. Жумаймыз ба. Бол, Деркош, жуамыз. Ну, смотри. Бауырым, саған бір өтінішім бар. Айт. Ішпеш болды. Болды. Егер ішетін болсам бар ғой, ана бригадирлікті басқа біреуге тапсырам. Жоғы, тақы, болды. Жоқ, болды, мен ішпейім болды. Қойдым мен арақты. Жарайды. Сәттілік. Тақо, өзің қайда барасың енді? Қайын жұртқа. Давай. Анау, үш қап түсіріндір ол жүрген, бақыма. Бұл жүрге ұшқап түсіресін дұрға виши сұрттан. О, асеке! Ей, тәке! Ассалам ағалекім. О, ағалекім ассалам. Қалайсыздар? Жақсы аман есен ба? Шүкір аман есен. Е, мұнда қайдан жүрсіз? Онда осы жерге біз әп келеміз ға? Мұнда жерге ма? Өзіңіз қайдан? Сол, қосымша бизнесім ғой. Мұнау сіздікі ма? Е. Маладесе, жақсы. Айт башқа асеке. Менің досым бригадир Бекунай қалай? Бекунай? Ой, оның бригадирлік өмірі бірақ күндік болды ғой. Ол бригадир болған күні. Қалайшы, ол ішуді қойдым деген еді ғой. Бекунай ма? Ол отырып ішуді қойды. Қазір жатып ішетін болған қазір. Тәке, оған көмектесіңіз бәріміз көбіміз. Қатты көмектесіңіз, аяғынан тұрсын деп қанша жұмыс жасадыңыз. Бірақ оны түсінетін ол жоқ. Қолыңыз қайта бізді отырғызып кетті.
түсінбек түгіл. Қалай сонда? Сол бригадир болған күні бригадир болған жуған арасында біреудің жағын сындырған ба? В общем, административный штраф төлеп 15 күнге жатып шықты олыңыз. Братан, ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Мен танымадыңыз ба? Сол бір жерде көрген сияқтымын, бірақ сәл есіме түспей тұрды. Талғаттың класстасы. Ааа, Тәкен класстасы? Е. Қалайсыз? Жақсы. Кеңіз? Тақы өзінде ме? Өзінде ғой, е. Атыңыз кім еді? Бекунай ғой. Болды ғой, бәке, кіре берсеңіз, сіздерге зеленый свет қой. Рахмет. Сәлеметсің бе, қарындас? Сәлеметсіз бе, аға. Тақы өзінде ме? Иә, өзінде. Бекунай деген сыныптасың кеп тұр деп айтшы. А, жарайды. Иә. Талғат Сапарұлы, сізге Бекунай деген кластасыңыз келіп тұр. Кіре берсің бе? Мені жоқ деп айтшы. А, қалай жоқ? Мен бар деп айтып қойдым ғой сізді. Не аласың сөзді көбейтіп? Жоқ деп айтсай болды ғой. Жақсы. Түсіндім. Жарастың ба білмеймін. Құпиясы дүниенен. Жаңаштың ба білмеймін. Өмір деген қалың орман. Адастың ба білмеймін. Балам, осы сандалғанымызда жетер. Қаланы көрем дедің, көрдің. Өзің жақында қамалып шықтың. Енді бұдан зорына орынам демесең, ауылға қайтайық. Анашым, ауылды кім күтіп отыр бізді? Енді қалада тұратын ақшамыз да бітті ғой. Ауылға бармағанда қайда барамыз? Бір мәнсі олар, бір жаға кірсемді жұмыс істеймін, ақша табам. Ойымды бермеңізші. Алло, я Еркош. Болды кәз келем. Қазір, болды мені күт. Сен әлі бітпегесің бі? Ертең бітіріп берем, братан. Қолыңдан келмесе айтпайсың ба? Дәлік деп жүргенге екі күн болды ғой. Ертең бітірем, братан. Короче, ертең келмей ақ қой. Орныңнан басқа жұмысшылар тауып қойдың. Сондықтан көзіме көрінбей құры бар. Братан, онда екі күндік еңбек ақымды берсе онда. Көзіме көрінбей құры дедің ғой. Болмаса сенімен басқаша сөйлесем. Уалейкум ассалям. Жерді қалдырыңдар, жігіттер. Мен істеймін, братан, мен істеймін. Өз малдарды берем, братан. 30 соттық болса мен істеймін, братан. Есімнен берем, екі адам бар. Таласпаңдар, жігіттер, таласпаңдар. Братан, қандай жұмыс? Сварш керек. Сварш не аппарат бар ма? Бар қой. Қанша төлейсіз күндігіне? Енді ренжітпейім қой. Болды. Кеттік па? Кеттік. Ә.
Братан, адрестен шатасып кеткен жоқпыз ба? Жоқ. Ю-майу. Мә, братан, точно осы үйде тұрасыз ба? Иә. Ю-майу, базар жоқ. Братан, мынандай машиналарыңыз бола тұра, москвичпен не істеп жүрсіз, братан? Қазір кіммін? Бұрын кім болдым? Соны ұмытпау үшін анда-санда мініп тұрам. Мә, действительно қарапайым екенсіз аға. Біреулер бастық болса, өзінше дандай сып кетеді ғой. Адам танымай. Ондай бастығың болып па еді? Айы, болған. Да? Иә. Так, міне, мына аппаратың қайын. В общем, мына трубаларды варить ету керек. Болды аға, болды. Айтпақшы, сен ішпейсің ғой? Жоқ, тыныштық ба? Ішетіндер керек емес. Өткенде екі адам келіп, ішіп-ішіп қуып кеткен осында. Әрең қуып шықтым. Ішпейсің ғой? Жоқ, ойымдамаңыз, мен ішпейм. Болды онда, кіріс. Аға? Үйде вайфай бар ма? Бар. Сен не мұнда, телефон шықылау үшін келдіңді? Жоқ, өзіме бірек керек видеоларды көріп алайын деген ғой. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Түсіндім, бірден сегізге дейін, е? Бірден сегізге дейін. Видео қарайым дейсің, сен осы сваркіні білесің бөзі? Жоқ, аға, адам істеген адам істейді ғой, үйреніп алам қаз бір сағатта. Үйреніп алам? Айналайын, сен бар давай. Бар сен, қажет емес, бол, бар. Аға, аға, бір шанс беріңіз. Чөт кейіп істеп берем барлығы. Просто аға, ақшадан жаман қатты қысылып жүрмін да мен. Да? Жарайды, кіріс. Беконай бір апта болды жұмыс істеп жатқанына. Енді ол жағын өзің көресің ғой. Балам, келдің бе? Иә, келдім. Жарайды онда, кейін хабарласамыз, жақсы ма? Анашым, кіммен сөйлесіп жатырсыз? Анау Гуля подружкам ғой. Гуля? Ондай подружкам жоқ еді ғой. Неге бар ғой, ана екінші подъездегі ше? Айтпақшы, анашым, өткенде кісі бар ғой. Мә, ақ көңіл сондай жомарт кісі екен. Солай ма? Мүмкіндігінше маған сол кісіден айрылмау керек. Әрине, айрылмау керек. Кезінде праваны оқымағаным қандай жақсы болған. Жигулиін берді, страховка жазып берді, үйінде деген жұмыс деген көп. Цемент тасу, бір жаққа барып келу, айтым басекеге, бәріне өзім барып келем дедім. Зато қосымша айлық төлейді маған. Жақсы болған екен, иә? Анашым, сізге бір тосын сыйым бар. Не? Жүзік қолыңыз алып келіңізші. Міне, мә, тура шақ келді ғой сізге. Мәссаған. Айымнап алдың ғой, иә? Иә. Сіз қасымда болсаңыз, тау қопарам ғой мен. Табысыңа береке берсін. Құдай қаласа, бәрі жақсы болады. Уайымдамаңыз. Құдай қаласа. Иә. Иә, дәке, жарайды. Понял. Иә. Түсіндім. Жақсы. Бекона. Ауаға. Ана жақты бітірдің бі? Ана жүзімнің темірлерін варт етіп қойдым. Қазір енді мынаны бітірсем, болды сонымен. Мәссаған. Алдағың немене? Мынау. Телефон арқылы варт етіп атқаным ғой, көзіңді ауыртпайды. Видеомен көріп отыра бересің. Замана ойға, аға. Қойш. Осылай ыңғайлы ма? Иә. Айтпесем, мынау ыңғайсыз. Сол үшін міне, сосын осыны ойлап істеп жатқаным ғой. Видео арқылы көре берем, міне. Тоқта. Цементтерді әкеп қойдым аға. Айтпақшы, енді арматураларды алып келу керек маған. Онда ақшасын аударып қоям. Жарайды. Майра?
Майра? Надоел. Кім қайда? Шаршатпа на водителін. Все, жұмыстан шар жверің на водителін. Тоштық ба? Бір сағыт болып күткеніме. То анау дейді, то мынау дейді. Бар ғой, бітпейтін сылтау. Надоел. Майра, рең басы бұлай нормаль жігіт. Рең басы керек емес маған. Шаршаттап дейін. Маған бір нормаль жауап керші бар, пысық. Водитель тауып берші, шаршатма дейін. Жарай, жарай, ашуланбаш, тауып берем. Я, қазір. Керек емес болды. Жомарт. Алло, Жомартжан, қауын қалай? Жақсы аға, өзіңіз қалай? Жақсы, жақсы. Жомартжан, саған бір бұйым тайын бар еді? Я, қайта беріңіз. А, саған кейін хабарласам, Жомарт. Беконай? Ауаға. Бергіш. Анашым! Беконай? Банып тонағаннан саумысың? Қайдағы бан? Қайдағын айтпаңыш? Мананы қайдан алдың? Башының әйелінің водитель болып жұмысқа кірдім. Бүгіннен бастап. Зор ғой, ә? Енді ауылға, той-пойға бәріне осымен барасыз. Керемет емес па? Жүріңіз, қалан бір аралық білейін. Жүріңіз, жүріңіз, отырыңыз, отырыңыз. Так, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Аха, мына үлкен люстрадан тағы біреу келген болу керек екен. Мынау кеше келген заттардың тізімі. Аха. Жақсы. Ертең тағы да бір фурга машина заттар келеді. Жақсылап қабылдап алдыңдар, жарай ма? Жарайды. А, айтпақшы, Бекзат. Ау. Мұхтармен бірге барсы, саған бір зат беріп жібереді, жарай ма? А, жүріңіз. Так, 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 так. Сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба? Нау сіздің машинаңыз ба? Я, менің машинам. Ана ұзынақты көрдіңіз ба сіз? Жоқ, көрмедім. Машинаны түсінші. Әпке, негізінде мына жерге тоқтауға болмайды. Ана камераға түсіп қалдың, знакты көріп тұрсыз ба? Мен ол знагын көрген жоқпын деп тұрмын ғой саған. Құжаттарыңызды беріңізші. Біз қазір кетеміз, көп тұрмаймыз мұнда. Жоқ, заңға қарсы келмеңіз, әпке. Құжаттарыңызды беріңіз. Құжаттар жоқ менде. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Сіз кім боласыз? Мен мына көліктің водителімін. Онда құжаттарыңызды беріңіз. Сіз алдымен өзіңізді таныстырмайсыз ба? Мен лейтенант Бөбек Мақсат. Иә, айта беріңіз. Бәке, ана знагын көріп тұрсыз ба? Иә. Мына жерге машина қоюға болмайды. Аха. Сондықтан құжаттарыңызды беріңіз, протокол толтырамыз. Кешіріңіз. Сіз белгіні 597-ші баптың 12-6 пунктымен шатастырып тұрсыз. Мына белгі 597-ші баптың 1-ші тармағы. Яғни мен 12-7 пункт тармағымен арнайы кеп тоқтадым. Сіз білесіз ба, бұл белгіні қай кезде машина қоюға болмайтынын? Мен сіз түсінбедім. Бұл белгі машинаны құлтап тастап кетуге болмайды. Яғни ішінде адам отыратын болса, 5 минутқа дейін тұруға болады. Мен келгеніме 3 минут болды. Заң бойынша 5 минутқа тоқтап, ішіндегі заттарды түсіруге рұқсат етілген. Сіздің сонда келгеніңізге 5 минут болмады ма? Қазір осылай тұра берсек 5 минуттан асып, заңды бұзамыз. Сондықтан өз уақытымызды алмайық. Кешіріңіздер, жолдарыңыз болсын. Жақсы. Сау болыңыз. Мәссаған. Сен мұның барын қайдан білесің, Бекзат? Менің мамандығым заңгер ғой. Тағанда өнерің бар? Жұмсай берсеңіз өнері көп. А, жарайды. Бекзат, мына мекен жайға менің мына іштегі көйлектерімді апарып берші. Мен осы жерде қаламын. Алло. Я, я, я. Аха, болды, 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 осындамын. Қарындас, мына киім тастап кетейін деп едім. Алып қаласыз ба? Аха, қазір аға. Я, келіңіз. Қандай киім? Так, костюм. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз. Сәлеметсіз. Мына костюм сіздікі ма? Я, менікі. А, менікі болғанда жоқ, әпкемдікі. Еш жер жыртылмаған екен.
Так, бағасы 6000 теңге болады, бірақ 3 күннен кейін дайын болады. Не істейсіз, қалдырасыз ба? Я, қалдырам. Ендеше, есіміңізді айта қойыңыз. Есіміңіз кім? Биконай. Биконай? А, жоқ, Биконай емес. Бекзат. Ендеше, Бекзат Мырза, мынау парақты алыңыз да, мына жерге телефон номеріңізді жазасыз, аты жөніңізді, одан кейін қол қойды ұмытпаңыз, е? Өтшікамен толтыра беріңіз, мен қазір келемін. Жіберсеңізші. Айя, кешіріңіз. Так. Бәрі дұрыс па сізде? Айя, бәрі дұрыс. Толтырсаңызшы енді. Толтырам. Астына қол қойды да ұмытпаңыз. Астына қол қоям. Так, мынау бітті. О, шиқылдауын қойды. Анашым, көлігіңізді ауыстырыңызшы. Мен әперген көлікті кисеңізші үстіңізге. Жарқырап жүрсеңізші сөйтіп. Жарайды. Анашым, мынау перделерді ауыстыру керек бізге, ескірген сияқты. Биконай. Ау. Осы бізге бір келін керек сияқты, е? Я, болады, құдай қаласа. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Келіңіз. Үш күн бұрын бір қызға костюм тастап кетіп едім, өз жоқ па? Сіз костюмге келдіңіз бәлде қызға ма? Костюмге? Онда чегіңіз бар шығар, чегіңізді беріңізші. Мінекі. Төленген 47. Жанар, 47-ші номердегі костюмді алып келші. Қазір. Саламатсыз ба? Мінекейіңіз берген костюміңіз. Ішін тексеріп алыңыз. Мінекей түймелерін қарап көріп алыңыз. Болды ғой, бәрі дұрыс қой. Бәрі дұрыс. Аха, сау болыңыз. Қарындас. Ау. Тұра тұрыңыз. Мынан тазылауға қалдырып кетейін деп едім. Алып қаласыз ба? Жарайды. Аха, есіміңіз? Бекзат. Бекзат, е? Бекзат. Жанар ханым, сізде осында жүрсіз бе? Сіз мен аңдып жүрсіз бе? Жоқ, мен жай кітап оқуға келгем ғой. Жанар, сізде мен сияқты кітап оқыған жақсы көресіз бе? Иә, кітап оқыған ұнайды. Қаласаңыз, мен сізге бір жақсы кітап оқуға таңдасып жіберсем, қарсы емессіз бе? Көріңіз. О, «Махаббат қызық мол жылдар» деген керемет кітап, оқып көресіз бе? Сіз өзіңіз оқығансыз ба? Оқығам. Не туралы? Не туралы болғанда бұлай ғой, мына жігіт нағызға ғашық болады. Іші толған комедия, күле бересің, күле бересің. Жалпы айтқанда күле беріп шаршайсың ғой. Солай ма? Иә. Сонда Ерболдың ғашық болған сұлуы Меңтайдың бөтен еркекке қорлап кеткені сіз үшін күлкілі ма? Кешіріңіз, мен баяғыда оқығам. Абайлаңыз, кейбір адамдар кітап секілді. Сыртын көріп, алданып қалмаңыз. Ғым.
Жанар ханым. Иә? Айып етпеңізші. Мен негізі кофеге шақырсам ба деп едім сізді. Бұныңыз енді батылдық болды. Бірақ айып етпеңіз, мен кофені ұнатпаймын. Я кіріңіз. Майра Болатқызы. Мм? Маған беретін тапсырмаңыз жоқ па? Жоқ. Онда менің шаруаларым бар еді, бара берсең бола ма? Бекзат, киімдер бермесем де химчисткаға көп баратын болыпсың ғой. А жоғы? Сезбей жүр демесің. Мен бір жұмыстармен барған бол жерге. Менің ойымша, ол қысаған қарамайтын сияқты. Қалай сонда? Қыздарға негізі сөзбен емес, іспен әрекет ететін жігіттер ұнайды. Не кейіңіз? Курткаңыз, тексер балыңыз, ішіндегі барлығын. Сау болыңыз, келіп тұрыңыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мына гүл сізге. Рахмет. Кешегі ыңғайсыз жағдай үшін кешірім сұрайым. Ешін етпейді. Мен енді сол жағдайдан кейін кітап оқи бастадым. Солай ма? Ал кітабыңыз қалай аталады? Жаңа кітабының аты Жанар. Сүйемін сені бәрін ұмытып, ойлаймын сені жаным күтіп. Ал асымыз дәмді болсын. Мені кейіңіз. Ала ғой. Рахмет. Ас болсын. Даяшы. Қазір. Осы жерін тамағдам де, ә? Маған шөтті әкеп бересіз. А, қазір аға. Жанар. Ау. Басқа жерге барып тамақтанамыз ау. Осы жерін тамағын ұнататын едіңіз ғой? О, класстас. Қалайсың? Жақсы. Менің де жағдайым жақсы негізі. Жұмысты қатырмасаң да қызды қатырыпсың. Дұрыстап сөйле. Не, дұрыс айтып тұрған жоқпын ба? Бригадирлікті тапсырып едім, бітшін шығарыпсың. Арақ ішпе деп едім, түбін сүріпсің. Үлкен нәрсе өтті, басты қатырма, жарай ма? Кез келген істі бас аяғына жеткізбейтін жаман әдетің бар сенің. Аяғына келгенде мына қыздан айырылып қалып жүрме. Не деп тұрсың сен? А? Осы қолыңды жағаға жармасқанша тілікке жұмсасаң ғой. Бірақ сенің қолыңның не келеді өз? Өшір өніңді. Не? Талғат, қойшы болды. Бауырым, бауырым. Мен сені Бекзат па деп жүрсем, сол баяғы бекона екесің ғой. Мен түсінбедім. Бұрыннан танысыңдар ма? Жоқ. Онда Талғат екенін қайдан білесің? Химчискаға киім тапсырып жүретін кісі ғой. Содан... Анау бастығым бар емес бе? Қандай жақсы адам деп өзің мақтап отырсың. Соған адал қызмет істеуің керек, түсіндің бе? Анау бір жаман қырсық әдетің бар. Сол әдетіңді қойшы. Аға. Ау. Мені басқа жұмысқа ауыстырасыз ба? Түсінбедім. Мына қызметің ұнамай жүр ме? Жоқ. Ұнайды. Енді? Өткенде тағы бір қосымша бизнес ашам дегеніңізді естіп қалдым. Соған адам таппасаңыз, маған тапсырыңызшы. Мен қолымнан келген бәрін жасаймын.
туғал танитын туған ініме тапсырылмайтын тірлікті саған қалай тапсырамын? Оның сіне маған сен сияқты жай шопыр емес, нағыз инженер керек. Менің арманым инженер бол. Арманымдағы істі істейінші. Қолыңнан келетін дәлдей маға. Қолыңнан келетін сөзбен емес, іспен дәлелдегенің дұрсау. Олай болса аға, өз қолыммен жасаған жұмыстарымды көрсетсем бола ма сізге? Міне аға, міне біздің жасаған дүниеміз. Бұл не? Мотоцикл. Мотоцикл? Аға, бұл жай мотоцикл емес. Бұл міне. Қараңыз. Міне. Міне қараңыз. Аға, бұл күн сәулесінен қуат алып тоқпен жүретін мотоцикл. Тоқпен? Бұны неге жүргізбейсіңдер? Енді қаражатымыз жеткенше осы жерге дейін істедік. Ары қарай жүргізейін десек, қаражат болмаған соң осылай тоқтап тұрады. Е. Бұл кімнің гаражы сонда? А, бұл менің досымның әкесінің гаражы ғой. Ол да осындай технология қызығады. Қазір екеуміз екі салада жүрміз аға. Сондықтан осындай қабілеттерің бола тұра жай ғана шопыр болып жүрсің. Беконай, мынау керемет қой. Аға, қалай десем болады? Кезінде әкемнің айтқанымен заңгерлікке оқуға түстім. Сол кісінің көңілі үшін оқыдым ғой енді. Бірақ менің бар арманым инженер болу аға. Кішкентай кезімнен осы инженерлікке қызығам. Сосын әкем өмірден өткеннен кейін, баратын жерім болмағаннан кейін әр жерде жұмыс жасап жүргенім сол аға. Түсінікті. Аға, егер сіз керек жабдықтарды әперсеңіз, біз әлі талай дүниелерді ойлап табамыз. Енді тек қана мотоциклді ғана емес, машинаның моторын бастап тоқпен жүргізуге бізде мүмкіндік бар. Қалайша? Енді өзіңіз ойлаңызшы, қарапайым халыққа өте ыңғайлы. Жанармай құймайды, тоқпен жүреді, экологияға ешқандай зияны жоқ. Сендер мына жер тазалаңдар, мен ақылдасып көрейін. Сәкен аға, мінекей, күн сәулесі түсетін қондырғылар дайындасақ, енді бәрі дайын болып қалады. Аға, қараңызшы, міне, одан да жақсы жаңалығымыз бар. Магниттің үйкелісі арқылы мінекей, мына тоқты ойлап таптық, міне. Міне, көрдіңіз ба? Егер осыны машинаның дөңгелегіне орнататын болсақ, машинаның дөңгелегі неғұрлым жылдам әрі тез қозғалатын болады. Тоқтатыңдар жұмысты. А? Не үшін аға? Болмайды. Аға, мен дұрыс түсіндіре алмай қалдым ау деймін. Мына тоқты, яғни машинаның дөңгелегіне қоятын болса... Тоқтат! Сәкен аға? Сәкен аға? Маған тағы бір мүмкіндік беріңізші. Кезінде әкем бетімнен қағып еді, енді сіз менің бетімнен қақпаңызшы. Мен өзімді көрсетем, дәлелдейм аға. Отыр машинаға. Ха-ха-ха.
Мәссаған. Сәкен аға, бұл жерге жай келдік пе? Енді Беканай, осы жерде жұмыс дейсін. Рас айтып тұрсыз ба, Сәкен аға? Рас. Рахмет, Сәкен аға. Мәссаған. Керек жарақтардың бәрін әпереміз. Сен сияқты қабілеті бар жігітке осы жер лайық. Қара. Қалай? Мәссаған. Әдемі Сәкен аға. Жүр. Офисіңді көрсетейін. Электронды қозғалтыш қойдық. Келесі кезекте мына алдыңыздағы тұрған порт машинасына электронды қозғалтыш қоямыз. Оғанда жұмыс нәтижесін бұйырса келесі айдың 15-ine көрсеңіздер болады. Барша ниеттес достарымды шақырам. Келіңіздер. Бұйырса біздің қолымыздан барлығы келеді. Біз оны дәлелдейміз. Енді өздеріңіз көріп отырғандай тоқпен жүретін бірнеше машиналарды біз құрастырдық. Енді маған қолдау білдірген Сәкен ағама алғысымды айтамын. Сәкен аға, ары қарай өзіңіз жалғастырып кетсеңіз. Біздің Шымкент қаламызда Берен Моторс атты осындай керемет өнер тапқыштардың ортасына тап болдым мен қазір. Осы дүниенің бәрін құрап шыққан мені Бекзат Мырзаның өзі де келді. Бекзат Мырза, қайырлы күн. Қайырлы күн. Осы әдемі көліктерді құрап шығуға қанша уақытыңыз кетті, Бекзат Мырза? Бір жылдай уақытымыз кетті. Бұл көліктердің басқа көліктерден не айырмашылығы бар? Айырмашылығы тоқпен жүреді. Және от алдырған кезде мүлдем дауыс шықпайды. Және 200 сағат тоққа қойып, 500-600 километр тоқпен жүре беруге болады. Керемет, керемет. Сіздей қазақтың азаматтары көп болсын дейміз, аға. Рахмет. Міне, қымбатты достар, еңбек бәрін жеңбек дейді. Бәке, ал, кім келді? Өзіңізге асып па? А, Сәкен аға мен Майрап кем келді. А, Сәкен аға, Майрап ке? Аха. Кешіңіз. Кеңіздер, лентасын киіп алайық мына жақтан. Аха. А, кеңіздер. Өзің Беканай? Жоқ, Сәкен аға, өзіңіз. Ал. Аха. Ал, бісміллә. Ал, қараңыздар. Құтты болсын, жарайсың. Құтты болсын. Ал, ағайын, жігіттердің жасаған дүниесін көрейік. Көрейік, көрейік. Аха, кетті көрейік, достар. О, Бекзат досым, құтты болсын. Сен не істеп жүрсің мұнда? Шақырған соң келдім. Кім шақырды сен? Өзің емес пе? Телевизорден бүкіл досын шақырам деген. Басқа-басқа мен сені шақырған жоқпын. Олай қатты кетпе. Екеуміз дос емес пе едік? Мен олай ойламаймын. Талай жерде бірге жүрген досыңды жетістікке жеткен соң тастап кетпейтін шығарсың. Мен сені тастаған жоқпын. Бұл электрлі машина шығаратын жер. Сен мен үшін оны тасыйтын жерде қалып кеткенсің. Солай ма? Мен болсам, досым сағынып қуанышыммен бөлісейін деп келсем. Ендеше қалай келдің, сол жолыңмен кете бер. Жолың болсын. Жарайды. Сәкен қайда кетті? Сәкен аға, кете берсін. Өй, кете берсін де, қонақ емес пе? Басыңа бақ қонғанда қонақ шығар, басыңа қайғы түскенде сатқын ол. Сен Сәкен туралы ола айт па? Сен білесің бе, осының барлығы... Барлығы... Әй, сен де, әй... Сәке! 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 Сәкен аға, Сәкен аға, не болып жатыр?
Дәкен кет қалды ғой. Сәкен аға, түсіндіріңіш, не өп көтті өз? Әй, Бекунай, Бекунай. Саған қалай түсіндірсем екен, а? Енді саған бригадирлік қызметті бергенде сынақтан өтпепсің. Сосын анаңмен ақылдасып осында шешім қабылдадық. Ой, мен Бекунайды білем ғой. Ол бір қырсық сағы қатты жұмыс істейді. Мен оған қырсық атындай оқиға құрастырам. Енді ол жағын өзің көресің де. Ондай патрушыңыз жоқ еді ғой. Ал мейлі, сол аяқ болсын. Сіз менің технология қызығатынды қайдан білдіңіз? Негізі мынаны моторын алып тастап, орнына 3000 вольттық приборларды қойып, тоқпан жүргізуге болады мынаны. Олай болса, ендеше мені сынамай, атам құсап айтсаңыздар, мен бәрін істейтін едім ғой. Талғат сенің қырсық мінезіңді біледі. Қырсықсаң ғана бәріне баратыныңды біледі. Сондықтан сол мінезің жақсы жағына пайдаланды. Сонда сіз кімсіз? Мен бе? Мен бе, Күнай? Талғаттың қоласындағы адаммын. Әй, Бекунай, Бекунай. Абайлаңыз, кейбір адамдар кітап секілді. Сыртын көріп, алданып қалмаңыз. Талғат, қойш болды. Менің балдызым ғой.